Елордада парламент палаталарының бірлескен отырысы басталды. Жиында қандай мәселе қаралып жатыр, оны қазір бізбен тікелей байланысқа шыққан тілшімізден білсек. Дарын, сөз өзіңізде. Ya Darhan, жаңағына өзіңіз айтып өткендей, палаталардың бірлескен отырысы басталды. Мұндай жиындарда конституциялық заңдар қаралады. Бүгін күн тәртібіне бір ғана мәселе шығарылып отыр. Ол Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы туралы заңның күші жойылды деп тану туралы конституциялық заң қаралады. Бүгін жиында бұл бірінші оқылым болады. Өздеріңізге мәлім, осы соңғы 2 күнде Сенат пен Мәжіліс ортақ комиссия құрып, оған өз депутаттарын сайлаған болатын. Әр палатадан 3 депутаттан сайланды. Қазір сол комиссияның шешімі тыңдалады. Депутаттар өздерінің ой пікірлерімен бөлісет деп жоспарланып отыр. Осы заңға қатысты жалпы менде қысқаша ақпарат осы. Ал палаталардың бірлескен отырысы жайлы толық ақпаратты алдағы шығарылымдардан көре аласыздар. Дархан, рахмет. Арын, өзіңізден ақпарат күтеміз. Қарағанды облысында соңғы 2 аптада көшеде жүріп жарақат алғандардың саны 1600 адамға жетті. Әсіресе көк тайғақта жығылғандар көбейген. Халықтар басталғалы боран соғып, кейін күн күрт жылып, қар еріді. Ал апта басында аяз күшейіп, кей кездері -30 градусты көрсетті. Салдарынан көшелер көк тайғаққа айналды. Аурухананың жарақат бөліміне тәулігіне 100-ге жуық қадам түседі екен. Басым дені құлап жарақат алғандар. Коммуналдық қызмет өкілдері жаяу жүргінші соқпағы мен жолдардың мұзын аршып үлгере алмай жатыр. Есть у нас уличный травм. Көшеде жарақат алғандар деп жалпы айтамыз. Өткені түрлі себептері бар. Соңғы 2 аптада 1600 адам медициналық көмекке жүгінді. Қазір далада көктайғақ, мұздан құлап жарақат алғандар жиіледі. Тұрғындарға көшеде абайлап жүруге кеңес береміз. Ақтауда газ балон жарылып бір адам қайтыс болды. Төтенше оқиға кеше кешкісін қаладағы техникалық қызмет көрсету орталықтарының бірінде болды. Ғимарат өртенгенде 6 тұрмыстық газ балон жарылған. Өрт сөндірушілер тағы 17 газ балонды далаға шығарып үлгерді. Қызыл жалын шамамен жарты сағатта өшірілген. Өртенген жердің аумағы 50 шаршы метрді құрайды. Оқиға салдарынан сол жерде жұмыс істейтін бір әйел мерт болды. Тағы 3 адамды күйік шалып ауруханаға жеткізілді. Өрттің салдарынан айналасында тұрған ғимараттар ешқандай зардап шеккен жоқ. Бұл станция қызмет көрсету көлігі жекеменшік болғандықтан, онда газ баллондардың неліктен тұрғаны, ол қазір бізге белгісіз. Қазір бұл өрт жағдайы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Тергеу барысында анықталатын болады. Әлемнен бірер ақпарат. Стамбул қаласындағы сауда орталықтарының бірінде жарылыс болды. Жойқын жарылыстан ғимараттың терезелері сынып, қабырғасының кей бөлігі опырылған. Апаттан зардап шеккендер бар ма? Кінәлілер анықталды ма? Бұл сұрақтарды бізбен тікелей байланысқа шығып тұрған Түркиядағы тілшіміз Айдос Сәшімұлынан сұрайық. Айдос, оқиғаның мән-жапсарын, мән-жайын айтып берсеңіз. Қайырлы таң, Дархан. Жаңа өзің айтып өткендей, жарылыс кеше кешке Стамбулдың Бағжылар ауданындағы 5 қабатты сауда орталықтарының бірінде болды. Ғимараттың 4-ші қабатында орналасқан текстиль цехында мата үтіктейтін станоктардың біріндегі жоғары қысымды газ балоны жарылған. Сол маңайда жүрген кісілердің айтуынша, алғашында террорлық акт екен деп ойлаған адамдар оқиға орнынан жан-жаққа қаша бастаған. Жарылыстың қуатты болған соншалық ғимараттың терезелері сынып, қабырғасының кей бөліктері опырылып жерге түскен. Жерге құлаған бөлшектер төменгі қабаттағы дүкендер мен автокөліктерге зақым келтірді. Бірнеше адам жеңіл жараланған. Абырой болғанда апаттан қаза тапқандар немесе ауыр жараланғандар жоқ. Дәл жарылыс болған тұста цехта жұмыс уақыты аяқталып, онда жұмыс істейтін 20 адам үйлеріне кеткен екен. Қазір арнайы қызметтер жарылыстан келген шығынды есептеп, оның адам кінәсінен әлде техникалық ақаудан болғанын анықтап жатыр. Еске салайық, осыдан дәл 2 ай бұрын Стамбулдың орталығында бомба жарылып, 6 адам қаза тапқан болатын. Дархан. Рахмет. Түркиядан байланысқа шыққан тілшіміз Айдос Әшімұлы.
Ресей күштері солидардың көп бөлігін тіпті барлығын дерлік бақылауға алған. Американың соғысты зерттеу институты осылай деп мәлімдеді. Бұл ақпаратқа сай Украина әскері қаланың батысынан ығыстырылған. Институт сарапшылары солидарды басып алу арқылы Ресей армиясы Бахмутты қоршап алады дегенді білдірмейді. Себебі осы қала үшін ұрыста олардың жауынгерлік күші сарқылған. Бұған дейін Ресей ерек көздерінде ел армиясы қаланы басып алып тазартуға кірісті деген ақпарат тарады. Алайда кеше Пентагон мен Киев бұл ақпаратты жоққа шығарған еді. Ресейде коронавирустың жаңа штамы тіркелді. Кракен деп аталатын омикронның мутацияланған түрі қауіпті дейді мамандар. Бұл штам тез таралады, иммундық жүйені де айналып өте алады. Сондықтан коронавирусқа қарсы екпе салдырғандар да инфекцияны оңай жұқтырады. 5 жасқа дейінгі балалар, 15 жастан асқан жасөспірімдер мен қарт адамдар да індет ауыр өтеді. Айта кетейік, Ресейде қазір шошқа тұмауы да өршіп тұр. Күннің күрт суығы да өз әсерін тигізуде, өйткені тұмау түрлі штамдардың тез таралуына ықпал етеді. Бүгінгі күні H1N1 деп аталатын штамы кең етек жаюда. Жалпы елде 140-қа жуық штам бар. Вирус күн сайын мутацияға ұшырап жатыр. Петропавлда жанып жатқан үйден адамды аман алып шыққан студент өртте көрсеткен қайсарлығы үшін медальмен марапатталды. Оқиға осы айдың басында болған. Мария Симонова жұмысшы кентіндегі үйлердің бірі өртеніп жатқан алғаш болып көрген. Көп ойланбастан ішке кіріп, іс-түссіз жатқан жігітті алып шығады. Ізінше өрт сөндірушілер мен жедел жәрдем қызметіне хабарласқан. Мұндай сәтте көп ойланбайды екенсің. Күшімде көбейіп кеткендей көрінді. Ер адамды далаға көтеріп шығардым сәлден соң. Есін шала жиып, іште тағы бір адам барын айтты. Ол кезде үйге кіру мүмкін емес еді. Екінші кісіні өрт сөндірушілер алып шықты. Жетісу облысының Көксу ауданында 2 фельдшерлік акушерлік пункт пайдалануға берілді. Екі ғимараттың жалпы құны 240 миллион теңге. Ақша Туған ауылында ашылған емдеу мекемесі заман талабымен салынып, барлық қажет құрал жабдықтармен қамтамасыз етілді. Енді ауылдағы ағайын аудан немесе облыс орталығына сабылмай қажетті ем домын үй маңынан алады. Жалпы бұл елді мекенде 800-ге жуық тұрғын бар. Орталыққа барып жүретінбіз. Қазір енді мінекей ауылымыздан ашылып жатыр, өте жақсы болды. Жағдайымыздың бәрі болды, жақын жерден. Ары бері такси жоқ, қаншама қиыншылық көріп кеттік кезінде. Жақсы енді, рахмет. Сондай ақ, дәл осындай фельдшерлік акушерлік пункт Еңбекші Қазақ ауылында да тұрғындарға есігін айқара ашты. Екі емдеу мекемесі білікті мамандармен қамтамасыз етілді. Жалпы Көксу ауданында соңғы бір жылда 20 дәрігер қызметке келді. Биыл ауданға тағы 3 жаңа фельдшерлік акушерлік пункт пен 4 блокты модульді кешен салу жоспарланған. Ал Жетісу облысына жыл соңына дейін жылдам құрастырылған 23 медициналық пункт салу көзделіп отыр. Ақштың Лейк Плесид қаласында дүниежүзілік қысқы универсиада ойындарының ашылу салтанаты өтті. Оны Қазспорт арнасы тікелей эфирде көрсетті. Студенттер арасындағы 30-шы ақ ойында 50 елден 1500-ға жуық спортшы бақ сынайды. Атлеттер спорттың 12 түрінен 86 жүлде жиынтығын сарапқа салады. Біздің елден бұл додаға 78 спортшы қатысады. Хоккейшілеріміз алғашқы ойынын өткізіп үлгерді. Шайбалы хоккейден оңтүстік Кореяға қарсы өткен матчта 5-1 есебімен басым түсті. Енді хоккейшілер Б тобындағы оңтүстік Корея, Венгрия, Ұлыбритания, Словакия және ақш пен сынға түседі. Дүниежүзілік қысқы универсиада қаңтардың 12 мен 22 аралығында өтеді. Ойындарды Қазспорт телеарнасы тікелей эфирде назарларыңызға ұсынады. Құрметті көрермен, әзірге айтарымыз осы. Жаңалықтарымызды телеграм каналымыздан оқи аласыздар. Ұлт арнамен байланыста болыңыз. Алда ауа райы мәліметі.